Аяулым менің Майбұлақ жалпы орта мектебінің ұстаздары. Қашықтықтан оқытуда қанша қиын болса да аянбай білім берудесіздер. Сіздердің төзімділіктеріңіз үшін, сабырлықтарыңыз үшін рахмет. Сіздерге мың алғыс. Біз сіздермен біргеміз. Армысыздар, қазақ елі. Мен Мамытбек қызы Гаухар, Түркістан облысы Төле би ауданы Майбұлақ елді мекенінің тұрғыны, 4 баланың анасы. Ата-ана ретінде барша қазақстандық ұстаздар қауымына шын жүректен өз алғысымды білдіргім келеді. Құрметті ұстаздар, қазіргі елімізде болып жатқан төтенше жағдайға байланысты балаларды қашықтан оқыту сіздер мен біздер үшін үлкен сынақ тәрізді. Әйтсе де бұл сынақты бірігіп, сабыр мен төзімділікпен жеңеміз дегім келеді. Абай ақын жырлағандай, ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға. Демекші, болашақ ұрпағымыздың, халқымыздың келешегі мына ұстаздар сіздердің қолдарыңызда. Жалықпай, білім нәрімен сусындатқан ерен еңбектеріңіз үшін сіздерге мың алғыс айта отырып, бас иеміз. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы азбайтұғын адамның алтындығы. Шәкірттеріне аса мейірімді, сөзіне берік, шыншыл мінезді, жүрегі батыр, өнегесі асыл, жаны жомарт, пейілі дархан, еңбегі ерен, байламы берік, ойы өткір, аяулы да ардақты ұстаздар. Елімізде болып жатқан жағдайға қарамастан, шәкірттерінің бойына білім нәрін сусындатып, тәлім тәрбие беріп, барлық жақсы қасиеттерді бойына дарытып, адамгершілік рухта дұрыс бағыт бағдар берудегі төзімділіктеріңіз бен ерен еңбектеріңіз үшін сіздерге мың алғыс.